Jannatul Firdausi ұсынады. Ассаламағалейкум, қадірменді және қайырынды ағайын. Біз Jannatul Firdausi қайырымдылық қоры қолы ашық жаны жұмсақ жандарға зор алғыс айтқымыз келіп жатыр. Себебі сіздер салған садақамен біздің қордың қызметі биыл тым таңғаларлық, тым ерекше. Қалай дейсіз бе? Садақа қалқан, садақа дәлел. Хадистерде мал дүниені зекетпен, денсаулықты садақамен, тағдырдағы жамандықты дұғамен қайтардыңдар деген өсиет айтылған. Ендеше екі дүниені қатар уайымдап, жұмақты мұрат жәннатты арман еткен әр жомарт жанның себебіменен біздің қорға биыл 262 миллиондай теңге түскен. Аллаға сансыз мадақ, сіздерге мың алғыс. Бірақ көкейдегі сұрақ, қордағы ақша қайда жұмсалады? Әрине, елден алған қаржының елге есебін беру ол біздің міндет. Ендеше сауалыңыз болса, жауабымыз міне. 2020 жылғы Jannatul Firdausi қайырымдылық қорының есебі мынандай. Биыл 3 бағытта жұмыс жасалды. Біріншісі елдегі жоқ-жітікке, мұқтаждарға қамқорлық. Екіншісі Сарыағаш медресе колледжінің жан-жағындағы болып жатқан құрылыс жұмыстарына қолдау. Үшіншісі әрине ұстаздарға айлық, студенттерге шәкіртақы және қор қызметкерлерінің жалақысы. Ассаламалейкум, Батыр. Машалла. Ең сау адамдарға еске түсіріп тұрады. Шүкір ет, Алланың берген нығметіне шүкір ет. Ең саулығын бағала деп. Дүниесі бар адам емес, пейілі кең адам істейді деген ғой. Сол пейілі кең, жомарт жандар көп болсын. Біз әуелгі көмекті әлеуметтік жағдайдан бастадық. Биыл 9 науқастың емі мен отасына 15 миллионнан артық қаржы жұмсаппыз. Тіпті табиғат апат орын алып, Мақтаарал маңында Жетісай жерінде су тасқыны болған кезде 150 отбасыға 40 мың теңгеден таратып, 6 миллион қаражат жұмсадық. Жетісай, Шардара, Келес аудандарынан аз қамтылған отбасылардың 174 баласына смартфон сыйладық. Жетісай жеріндегі Асқата ауруханасына 5 оттегі аппаратын апарып бердік. Ол жерде жұмсалған қаржы 2 миллион 585 мың теңге. Әбу Дауд радиаллаху анху жеткізген хадисте шындығында Алланың сендерге жәрдемі мен ризығы іштеріңдегі әлсіз жандардың құрмет үшін берілген деген. Кешегі пандемия кезінде де қайырымдылық қоры қарап қалған жоқ. 500 аз қамтылған отбасыға азық-түлік тегін таратылды. Және осы блокпосттарда тұрған әрбір кезекші орындарға тегін ас жеткізілді. Шымкент ауруханаларына 33 оттегі концентраты шетелден арнайы тапсырыспен алынып, шығыны 5 миллионға жуықтады. 680 мың теңгеге медициналық респиратор және қажетті құралдар емдеу орталықтарына жеткізілді. Jannatul Firdausi және Василия қорының қосылуымен Баброба аппарат алынды. COVID-19 дертінен сақтану үшін көшедегі әрбір адамға 2000 бетперде тегін таратылды. Рамазан айында Фирдауси дәмханасының тұсынан шетелден келген 156 студентке күніге ауызашар берілді. Құрбан айтта елге 7 тонна ет таратылды. Шымкент медресе колледжіне пластикалық терезелер 240 мың теңгеге алынып сыйланды. Және Сайрам, Қызылжар, Бозарық елді мекендерінде салынып жатқан мешіттерге көп жәрдем көрсетілді. Шұбарсуда салынып жатқан үйлерге биыл 10 миллион теңге жұмсалды. Және балық берме, қармақ бер айдарымен биыл 3 отбасыға қызметке тұруына 1 миллион қаржы жұмсалды. Бұрын мынамен істейтіміз ғой негізінде. Мынаның бәрін 4 жағын өстіп, қолмен бетіп отыратымыз ғой. Уақыт алады, оның үстіне қолда шаршайды. Қазір енді Аллаға шүкір, Jannatul Firdausi қорына Алла разы болсын. Кесіп болғаннан кейін аған салған уақытта демде арғарай арасына салып отырамыз да. Жүштікті бір 10-15 минутта кәдімгі пітап шығады. Өздеріңіз білесіздер, көп имамдарда айлық жоқ.
Bu kişiler endi айлықсыз елге дінге қызмет етіп келе жатқан батырлар ғой. Жігіт 8 қырлы бір шырлы болу керек дейді ғой. Өрекең Алла разы болсын. Жаңағы сталық өнері де бар. Өзі әйтеуір итшелеп жоқтан барып істеп жүрген еді. Біз оны көріп, осы станоктар әперейік, бауырымыздың жұмысын жеңілдетейік. Көбірек қаражат тауып жатса, бұл кісілер зекетін береді аямай, садақасын береді. Жалпы биыл ел жәрдеміне ұсынылған қаржы 81 миллион 500 мыңға жуықтаған екен. Аллаға шүкір. Біздің мақсат білім беру, ілім үйрету. Ол үшін шәкірттерге бар білімін ұсынатын ұстаздарға да жағдай жасауға тиіспіз. Мына жердегі 4 қабатты зәулім жатақхана, бұл ұстаздардың жатын орны. 54 отбасыға арналған. Бұл жерде Алла қаласа ұстаздар жатып, ілімін көбейтіп, кеңейтіп және шәкірттерге сабақ беретін болады. Былтыр ғана қабырғасымен таныстырған болатынбыз, биыл өте өзгеріс көп, бірге көріп шығайық. Алладан жәрдем елден үлес үзілмесе, ұстаздар жатақханасы да аяқталуға жақын. Құдай қаласа, бұл жерде 54 ұстаз, ғалым, қарилар өз отбасымен бірге өмір сүре алады. Қордың қаражатынан осы құрылыс материалдарына 56 миллион теңге бөлінсе, құрылысшылардың айлығы жылдық есепте 15 миллион теңгеге жетіп жығылады. Осы жылы үй өртеніп кеткен бір ұстаздың жанұясына және де көмекке мұқтаж 3 ұстаздың отбасына 3 миллион 800 мыңдай жәрдем берілді. Бұл медресе колледжде шәкірттерге ілім беретін, тәлім беретін әрбір ұстаз өз ісінің маманы. Дегенмен заман талаптарына сай ұстаздық біліктілігін арттыру үшін бөлінген 5 миллион теңге біздің қордың жылдық есебінде. Тіпті бұл оқу ордада оқуын тәмамдап, ілімін арттырып, білімін жетілдірем деген шәкірттердің өзіне қол жәрдем ретінде 6 миллион теңге бөлінді. Себебі олар да ілім алып, кейінгі шәкірттерге ұстаздық ететін болады. Алла қаласа. Қазіргі кезде карантиндік режим медреседе қатаң сақталған. Бірақ осы демалысқа дейінгі 3 ай бойы 855 шәкірттің 3 мезгіл ас ауқатына 11,5 миллион теңге бөлінді. Соңғы тиынына дейін садақаға салып жатқан жамағатқа, мұсылман мүміндерге, жалпы қазақ еліне Алла риза болсын дегеннен басқа айтарымыз жоқ. Себебі сіздер бүгінгі тиынмен ертеңгі болашаққа үлкен үлес қосып жатырсыздар. Бұл жерде оқыған әрбір шәкірт, шыққан әрбір түлек осы жердегі 5 бірдей жаттықтырушыдан спорттың 5 түрін меңгеріп алып шыға алады. Футболы бар, теннисі бар, еркін күрес, қазақша күрес, тіпті жүзуге дейін осы жерден үйрене алады. Тек шәкірттер емес, осы садаға шомағындағы ауылдардағы барлық кез келген ерікті жас осы жерге келіп үйренем десе есігімізде ашық. Медреседегі 15 ұстаз және 47 қызметкердің айлық жалақысынан құралған жылдық қаражаты 40 миллион теңгені құрап жатыр. Және оқу барысы кезінде осы жерде үздік оқыған 70 шәкіртке шәкіртақы даярланып, оған 2 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Ал біз Жаннат Фердауси қайырымдылық қорының жылдық есебін ұстазымыз әрі басшымыз Әбжаппар Смановтың сөзімен аяқтаймыз. Кімде-кім Алланың дініне жәрдемдессе, Алла оған жәрдемдесsin. Кімде-кім Алланың дінін қуаттаса, Алла оны қуаттандырсын.